Сәлем, сәлем, достар! Қалайсыңдар? Дәл қазір тікелей эфирде үй тапсырмасы бағдарламасы. Сабақтарың қалай болып жатыр? Кілең бестік алып жүрсіңдер ме? Әрине, егер үй тапсырмасын уақытылы орындасақ, онда мұғалім бізге жақсы баға қояды. Ал егер де сендерге үй жұмысын орындау қиынға соқса, ендеше бүгін бізге көмекке Әсел мұғалім көмекке келді. Сәлем, балалар, қалайсыңдар? Үй тапсырмасын орындайтын уақыт келді. Бізбен хабарласыңдар, бірге орындайық. Иә, достар, байланыс нөмірлеріміз 95-57-77 немесе 95-55-49. Ал егер де сендер басқа қаладан хабарлассаңдар, онда 71-72 кодын теруді ұмытпаңдар. Ақкөл, бүгінгі біздің сабағымыз қайталау сабағы. Ендеше мен өткен тақырыптарды қайталап алайын, иә? Өткен бағдарламада біз қандай тақырып өтіп едік? Біз сөз саптарымен таныстық. Солай ғой. Ендеше ең алғашқы сұрақ, қазақ тілінде неше сөз табы бар? 9 сөз табы бар. Дұрыс айтасың. Ал заттың санын білдіретін қандай сөз табы? Санын білдірсе, ендеше ол сан есім. Иә, ал негізгі қимыл әрекеті білдіретін сөз табы қандай сөз табы? Ол етістік. Дұрыс айтасың, Ақгүл. Ал енді соңғы сұрақ, заттың атын білдіретін қандай сөз табы? Ол әрине зат есім. Дұрыс айтасың, жарайсың, Ақгүл. Өткен сабақты жақсы тұрында түсініп, мұқият тыңдағаның көрініп тұр. Енді бүгінгі тақырыпқа көшейік. Жақсы, бүгін қандай тақырыппен танысамыз? Әрине, біздің бүгінгі бағдарламамызда зат есім. Және зат есімнің негізгі және туынды түрлері. Достар, естідіңдер ме? Енді бүгінгі күннен бастап, біз сөз таптарына жеке-жеке тоқталатын боламыз. Сондықтан да үй тапсырмасын өткізіп алмаңдар. Ал мұғалім, тақырыпқа көшпес бұрын, біз хабарласқан досымызға көмектесіп алсақ, иә? Иә, қандай да бір сұрақтарың болса, бізбен хабарласыңдар. Сәлем, достым. Кеш арық. Сәлем. Сәлем, сәлем. Сәлем. Есімің кім? Ақылжан. Қалай? Ақылжан. Даусыңды қаттырақ шығарсаң, біз сені есіме тұрмыз. Аружан. Аружан. Жақсы. Нешінші сыныпта оқисың? Үшінші сыныпта. Жақсы. Қандай пәннен, қандай көмек керек? Қазақ тілінен. Қазақ тілінен. Жақсы. Мен тақтаға шығайын ба, әлде ауызша түсіндіруге болады ма? Тапсырмаңдай табой, Аружан. Он жалқы сөз жазу керек. Он жалқы сөз. Жақсы. Мен тақтаға шығайын. Біздің де бүгінгі негізгі тақырыбымыз зат есімнің түрлері, иә? Сол зат есімнің бір түрі ол жалқы есім. Жалқы есім дегеніміз ол, мұғалім, жер атаулары, адам атаулары, солай ғой. Иә. Ендеше, біз он мысал жазайық, иә? Бір тектес заттардың атын білдіретін сөз, жалпы атын білдіретін сөздер, олар жалпы есім. Ал бір тектес заттардың жалқы есімін білдіретін сөздер, ол жалқы есім, яғни жер, су, адам атаулары деген секілді. Ал жазып көрейік. Жақсы, ең алдымен біз Ақтөбе облысын жазайық, иә? Болады ғой. Ақтөбе. Ақтөбе. Аружан, біз жалқы есімнің бір 5 түрін жазып берейік, қалғанын өзің жазасын, иә? Жақсы, енді адам аттарын жазсақ, иә? Мысалы, Ақгүл. Дұрыс айтасын. Енді жер су атаулары. Мысалы, көлдің атауын жазайық, иә? Балқаш көлі. Балқаш. Есіл. Тағы қандай өзендер бар еді? Мысал, өзің мысал келтір, иә? Өзің мысал келтіріп көрші, Аружан. Алакөл. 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 Жақсы. Ол көлге жатады, иә? Иә. Енді бір қаланың атын атай ғой, Аружан. Семей. Семей. Жақсы. Аружан, енді сен осылай жалғастырып жаза берсең болады. Саған бұл тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Тағы да сұрағың бар ма, әлде осымен болды ма? Менде екінші тапсырма бар еді. Айта ғой. Осы қазақ тілі пәнінен бе, әлде басқа пәнінен бе? Қазақ тілі. Жақсы, тыңдап тұрмыз. Айта ғой.
құрамында санизм бар, үшілім жазу керек. Бұл да бүгінгі тақырыпқа байланысты сияқты, е? Құрамында сан есімі бар, үш сөйлем жазу керек, е? Мысалы, менде үш қарындаш бар. Келе ме? Жаза ғой, дұрыс айтасын. Біз бір сөйлемді жазып көрсетейік, Аружан. Ары қарай сен өзің құрастыра аласын деп ойлаймын. Сан есім дегеніміз сөз табының ішінде заттың санын білдіреді, және қанша, неше деген сұрақтарға жауап береді. Осы ережеге сәйкес, өзің келесі сөйлемдерді құрастырып жаза ғой. Жақсы, бізге хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол! Жақсы, мұғалім, енді бүгінгі тақырып туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз, балалар, зат есімнің негізгі және туынды түрлері. Ендеше, алдымен зат есімге тоқталайық, е? Зат есім. Зат есім дегеніміз, ол әрине заттың кез келген бір ұғымның, құбылыстың атауын білдіреді. Және ол кім, не деген сұрақтарға жауап береді. Ал енді зат есім тұлғасына қарай. Жалпы зат есімнің, балалар, бірнеше түрі бар. Зат есім тұлғасына қарай негізгі және туынды болып бөлінеді. Соның ішінде, Ақгүл, мен қазір негізгі бөліміне тоқталайын. Зат есімнің негізгі бөлігі ол негізгі зат есім дегеніміз бөлшектеуге келмейтін, бір ғана түбірден тұратын зат есім. Әрі қарай бөлшектеуге келмейді. Мысалы, ат, ара, құдық. Осы сөздерде, мінекі, бұл сөздер негізгі түбірлері, е? Сондықтан да олар әрі қарай бөлшектеуге келмейтін болғандықтан, біз бұл зат есімдерді негізгі зат есімдер дейміз. Және біз бұларға не деген сұрақ қоямыз? Не. Не ат, не ара, не құдық. Жақсы, достар, мінекі. Мұғалім тақтаға жазған мысалды көшіріп алсаңдар болады. Және де мұғалім ережеде айтып өтті, сонда дәптерлеріне түртіп алуды ұмытпаңдар. О, мінекі, дәл қазір біздің студиямызға қоңырау келіп түсіпті. Сәлем, сәлем. Сәлем. Таныс болай. Есімім Бақыт. Бақыт. Нешінші сыныпта оқисың? Төртінші сынып. Төртінші сыныпта. Жақсы, қай пәннен қандай көмек керек? Біз сен тыңдап тұрмыз. Маған қазақ тілінен. Қазақ тілінен. Жақсы. Бізде бүгін тақырып бойынша да қазақ тілі пәні, е? Е. Жақсы. Тапсырмаңды айта ғой. Бақыт. Мәндет сөздерді бір бөлік. Қарама қарсы. Мағыналы сөздерді бір бөлік жаз. Дұрыс айтасын. Сөздерің дұқи ой? Ақырын, шапшан. Қазір мен жазып отырайын, е? Ерілу, жалқаулану. Апару, әкелу. Апару, әкелу. Жақсы. Есептеу, санау. Есепкеу, санау. Тағы бар ма? Бастау, аяқтау. Бастау, аяқтау. Қайталау, пысықтау. Тону, жылану. Тону, жылану. Рахмет, Бақыт. Біз қазір саған бірнеше сөздерден мысал келтірейік. Арғырай, өзің түсінгенің бойынша, содан кейін жазып олады. Қазір сенің айтқандарын бойынша, бірінші Ақгүл, екіге бөлік тақтаны. Жақсы, енді бізде мәнде сөздерді бір бағанға жазамыз, ал қарама қарсы сөздерді бір бағанға жазамыз. Мысалы, ақырын, шапшан, ол бізде қарама қарсы. Жақсы, қарама қарсыны бірінші бағанға жаз. Әрі қарай. Енді еріну, жалқаулану. Ол бізде мәнде сөздері. Әрине, келесі бағанға жазамыз. Еріну және... Еріну, жалқаулану. Апару, әкелу. Апару, әкелу. Қарама қарсы оқтыр, е?
келу. Келесі бізде тому және жұл. Есептеу санауды жазық қойық. Есептеу санау. Есептеу санау, олар мәнде сөздер. Есептеу және санау. Мәнде сөздерге жатады. Есептеу және санау. Бастау. Бізде келесі бастау және аяқтау бұл қарамаға сөздер. Бастау. Аяқтау. Қайталау, пысықтау, мәнде сөздер. Қайталау, және пысықтау бұл мәнде сөздер. Және соңғы тону жылыну, ақкіл, қалай өлесін? Тону жылыну бұл қарама-қарсы. Әрине қарама-қарсы сөздер. Пысықтау. Тону және жылыну қарама-қарсы. Бақыт, тапсырманды жазып алсам болады. Саған түсінікті ме? Бірінші бағанда қарма-қар сөздер, екінші бағанда мәнде сөздер. Аха, бол. Рахмет. Сау бол. Жақсы, мұғалім, біз кезекті досымызға көмектестік, енді тақырыпты одан әрі жалғастырсақ. Жақсы. Ал енді тұлғасына қарай, зат есімнің екінші бір түрі, ол әрине туынды зат есім. Балалар, туынды зат есім дегеніміз, әрине, басқа да сөз таптарынан, немесе зат есімнің түбірі зат есімнен, немесе басқа да сөз таптарынан, жұрнақ арқылы жасалатын сөздерді, зат есімдерді, біз туынды зат есім дейміз. Мысалы, қарандар, білім, білім, сонымен қатар, аспасшы, аспасшы, аспас, аспас, достық, достық, тарсыл, мысал үшін. Тарсыл. Балалар, мінекей, мұна жерде бізде туынды зат есімдер жазылып тұр. Бірінші, білім деген сөздің негізгі түбірі ол біл. Яғни түбірі етістіктен жасалынған. Аспаз дегеннің түбірі ас. Яғни бұл зат есімден жасалынған түбірі зат есім. Достық деген сөзінде түбірі дос, түбірі зат есім болып тұр. Ал енді тарсыл деген сөздің түбірі еліктеу сөз, яғни бұл өзі зат есім, бірақ оның түбірі еліктеу сөзден жасалып тұр. Жақсы, мінекей, достар, мына мысалдарды да дәптерлеріңе түртіп алуды ұмытпаңдар. О, мінекей, студиямызға тағы да бір қоңырау келіп түсіпті, бұл досымызға қандай көмек керек екен, кеш жарық. Сәлем, сәлем. Бізбен байланыста, кім екен? Алло. Алло, есіміңді айта ғой, таныс болайық. Достым. Бізді естірсің ба? Кеш жарық. Сен дәл қазір тікелей байланыстасың. Атың кім? Мейрамгүл. Мейрамгүл. Нешінші сыныпта оқисың? Төртінші. Төртінші сыныпта. Жақсы, қандай көмек керек? Қай пәннен? Математикадан. Математикадан. Жақсы едеше мен тақтаға шыға берейін, е? Е. Тақтаның тазарты. Дин. Ирам бөл, тапсырмаңды айта ғой? Қалдық пен бөлу. Қалдық пен бөлу. Мысалдарыңды айта ғой? 4860. 4860. Бөлу. Е. 70. 70. Аха. Ақыл жаза ғой? Ау? Тен. Тен, аха, жақсы. Ақыл жаза ғой, 4860. 4860. Бөлу 70. Келесі есебінде айта ғой? 5 миллион 3800. 5 миллион
Бөлінген, е? Е, бөлінген. 3500, е? 8. А, 5 миллион бөлінген 3800, е? А, 5 миллион 3800. А, жақсы. Мен қайтадан жазайын ендеше. 4 емес. 5 деген 2000 жазыңыз. 5 миллион 380 мың? Жоқ. Ақ тіл қазымен жетіп жүрейін. 5 теңге 2-0. 5 миллион 5 миллион 3 мың 3 мың 800, е? 2-0. 5 миллион 3 мың 800, дұрыс қой? Иә. Бөлу? 600. 600, е? Бөлу 600. Жақсы. Біріншісін шығарып көрсін. 4 бөлі 600 тен. 4860 бөлеміз 70-ке. Енді біз бұл жерде 9-дан беріп көреге. 9-дан беріп көрсек, бізде 0, 9 жерде 7, неше болады? 63, жоқ. Мына жерде көбейіп кетті, е, бізде 9-ымыз. Ендеше 6-дан беріп көреге. 6 жерде 7, бізде 42 болады. Сонда мына жерде 6 түседі, 8-ден 2 аламыз, 6, 66 түсті, 0-ді түсіреміз, 660-ты енді 70-ке бөлгенде 9-дан беріп көрейік. 0-ді түреміз, 9 жерде 7, бізде 63, мына жерде 30 түседі, 30 70-ке бөлінбейді, яғни 69, және 30 қалдық. Оны тексеруімізге болады. Яғни біз қазір тексеріп көрейік. Қазір 70 көбейтілінген 69 қосу 30 қалдық. Тең болады. Мына жерде 70 69-ға көбейткен кезде 4830 шығады. Оған 30 қосамыз. 4860 шығады. Есебіміз дұрыс шықты. 5 миллион. Баған түрінде қазір көрейік бөліп. 3800 бөлеміз 600-ге. 5003-тен береміз, е? Иә. Бұл жерде біз 8-ден беріп көрейік. 8 қазір. 8 жерде 6, бізде 8 шықты. Мына жерде 3 түседі. 5-тің бірін береміз, 10-дан 8 алғанда 2. 203 түсті енді бізде. 203 600-ге жетпегендіктен 8-ді сүреміз. Бұл жерде енді 3-тен беріп көрейік. Қазір 3-ті 6-а көбейткенде бізде 18. Мына жерде 8, 3, мына жерде 2 шығады. 238. Енді 1-0 түсіреміз. Тағы да 3-тен береміз. Бұл жерде енді жаңа жазғандай 1800 бөлеміз 8, мына жерде 5, 580 шықты, иә? Иә. Тағы да 1-0 түсіріп көрейік. 5800-ді 600-ге бөлген кезде біз 9-дан береміз. Мына жерде енді 9 жерде 654 болғандықтан 5400 шықты. Бұл жерде қалдығы 400 болады. 400-600-ге бөлінбейді, сондықтан да біз қалдық ретінде қалдырамыз. 600 және 600 бағанаға бөлгішті жазып қойыппын, кешірім өтінемін. Әрине, мәні бізде 8339, ал қалдығы 400.
Түсінікті ғой? Енді ағарай қалған мысалдарды, енді өзің осыған қарап шығарсам болады. Бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Барлық досымызға көмектескіміз келеді, бірақ уақытымыз шектеулі, сондықтан сіздермен қоштасуға тура келеді. Ал енді мұғалімге барлығымыз рахмет айтайық. Көп-көп рахмет сізге. Енді келесі кездескенше, сау болыңдар! Сау болыңдар, балалар!